Ассаламу алейкум достар, бұл Аза кезет арнасы, я достар, бұл видеода компьютер экранын суретке қалай түсіреді, сол жөнінде айтатын болам. Жалпы бұған қатысты бірде бір видео түсірмеппін, сондықтан да түсірейін деп шештім. Ол үшін программа жүктеп аламыз, программаның сілтемесі осы видеоның астында, керемет программа, бұл менде видео түсіруге болады, міне мына жер алып тұр. Енді оған қазір айтамын. Windows, кез келген Windows-ты қабылдайды, мына жерде Vista, XP, 18, 7 да сол сияқты. Яғни ескі компьютер болса, оңай жүктеу беруге болады. Скачать бесплатно басам, сохранить файл дейміз. Мен дейін сақталып тұр, қазір көрсетемін. Шыққан ұлжан басам, запуск от имени администратора дейміз. Сосын мына жерді таңдаймыз. Себебі бізге Яндекс браузер керек емес, установить-ті басамыз. Артық терезені жауып тастайық. Қазір мына терезе қайтадан ашылады, себебі программа жүктелді деп. Яғни міне. Так, оны да жауып тастаймыз. Енді мына жерді айтып кетейін достар. Скриншот области экрана дейді, яғни белгілі бір жерді түсіретін болсаң дейді, онда принтскринді басуға болады дейді, немесе шыққанмен де істейміз ғой. Айгерде shift пен принтскринді басатын болсаң дейді, онда компьютерді автомат түрде толықтай түсіреді дейді. Мына жерде дыбысын қоюға түсірген кезде, немесе вспышканы қоюға, бірақ керек емес, оны алып тастаймыз. Және де мына жерде хабарлама дейді. Яғни достар, бұл жаңадан версия шығып жатса, бізге хабарлайды, ол да керек емес. Енді бұны қалай сақтайды түсірген суреттерді, онда мынаған барамыз, как сохранить. Мына жерге мынаған қоямыз, яғни серверде шықпау үшін. Сосын мына жерде өзіміздің қалауымыз бойынша бір папканы таңдаймыз. JPEG қоямыз да 100-ге қоямыз, болды дайын тұр. Енді видеоға түсіру үшін оны да сақтауымыз керек қой, сондықтан да видеоға барамыз. Мына жерге локальный деген қоямыз да, өзіміздің сақтайтын жерімізді папканы таңдаймыз. Сосын мына жерде міндетті түрде галочканы алып тастаймыз, себебі бізге керек емес ол, сохранить дейміз. Енді оны қалай түсіреді достар? Мына жерге барамыз, шыққан оңжан басамыз, сделать скриншот области дейді, яғни бұл дейтін өзіміздің қалауымыз бойынша бір жер түсіріп аламыз. Мысалға мен мысық түсіріп алайын да, міне түсіріп алдым. Енді ол қалай да сақталды, яғни өзімнің таңдаған папкаға сақтадым. Міне тұр. Енді достар, енді мынаны басатын болсақ, қайтадан барайық. Шыққан оң жағын басып мынаны басатын болсақ, онда экранның барлығын түсіреді. Енді видеоны қалай түсіреді? Ол үшін записать видеоға барамыз. Мысалы мен мысық түсірейін де. Міне түсіріп жатыр, енді мен шыққаным сол видеода көрініп отырады. Яғни осылай. Бірақ та дауыс шықпайды, жай ғана бұл көрсетуге арналған бір затты бір адамға мысалы көрсеткім келсе, соны түсіріп жіберуге. Мына жерді мен басамыз, ол да бізде жаңа жерде сақталды. Яғни қай жерде сақталды, сол жерде болады. Өте керемет программа достар, жүктеп алыңдар, мен өзім істеп жүрмін осы программаны қолданып. Міне достар, мына жерге түсті, яғни осылай қарауға болады. Міне шыққаны көрініп тұр, мен шыққан мына жер тұр, ол шыққан ана жер тұр. Түнтуір дейді негізі. Иә достар, осы программаны жүктеп аламыз, программа ұнайды деген ойдамын. Сіздермен бірге болған Аза кезет арнасы, келесі видеода жүздескенше.